Нұрлыбек жаңа серверден шығып кетті, сол үшін мен де шығып кеттім. Сол үшін видео ол тоқтатып қалады. Иә, иә, иә. Міне, жалғастырамыз. Друзья деген жаңа айтып кеткенде, міне, Роналдо деген шығады. Енді мен мынау Роналдо деп қояйын, полетті қосамыз. Мистер Бой жеңімен, екінші қайта қосасыз, көрсетпей тұрсаңыз. Міне, сосын золотое яблоко жеп қылсаңыз болады. Енді Нұрлыбек деген кішкене тупой ма, өйтіп өйтіп болсын. Енді кішкене манағанда, әрине, көрсетіп кеткендей. Міне, көрдіңіз. Негізі біз біздің Міне, әрине, ең күшті скинді ғой. Біздің ойнап жатқан Майнкрафтымыз 0. Версиясы 0.14.0. Алдын жабыңызшы. Пока, пока, пока. Пока. Бұл біздің қарындасымыз. Бұл, әрине, біздің қарындасым. Мешать етсе, кешіріңіз. Маған айтып жатыр мамасы деп. Өйткені ол қызға. Ойнайта барса, міне, қараңыз. Нұрлыбек жоғалып кетті че-то. Міне, Фото жасадық. табамыз, міне. И басынан көрсеңіз, ана, әне, ұшып кетеді, көрдіңіз қазір. Сол үшін золотое яблоко жеу керек. Баса көзіміз. Е, дәл атылады. Міне, күтіп ол тапа қашу керек, әрине. Қалай сосын? Басына көрсет деген жоқ. А, ұшып кетті, көрдіңіз, әрине. Золотое яблоко. Тым болмаған. Так, айтып кетсек, манаға бір затты. Е, міне, шықты алдынан. Міне, міне, өлдім. Ау. Сау болыңыз, достар, сіздермен болған. Азғантай видео түсірдік қой, кішкене достарымыз көңілден түсіріп, сөйтейік та. Түсіріп? Көңіл өте тамаша болса. Кел. Біз ертең, ей, бізді ертең или бүгін тағы да түсіреміз түнде ертең. Міне, сағат қазір неше болып жатырғанын айтып кетейік. Сағат 6:58 болып жатыр, жетіп алайын деп жатыр. Міне, жақында қоштас. Түсіретінімізді айтшы. Білмеймін, ертең бе, әлде 9-дарда түсіреміз. Кел, жақында, Роналдо. Міне, жақындайды қазір. Сау болыңыз. Сіздермен болған Нұрсұлтан және Нұрлыбек. Сау болыңыздар. Дауыс, дауысым естіліп тұр. Лайк басыңыздар, давай.